қазіргі кезде өзіңіз білесіз, діни түсінік, діни сөздер лашқанда қаптырақ айтқан кезде қаптап барады. Енді ол мәселе пулизм деген бар, бір тілдің ішінен басқа сөз, басқа шетел сөзіне енген мынау сөздік тілдік бірліктерді шығарып жүру дегенді пулизм дейді. Әмі әрине онымен айналысуға болмайды. Бірақ енді келіп жатқан сөздер сүзгіден өткізуге міндеттіміз. Өйткені ол қазақ тілін былайшқан кезде әрине өзіндік бір себебімен дамытатын да шығар, бірақ тілдің өзінің табиғатында сақтау керекпіз ғой. Сақтауымыз керек, яғни. Сол үшін теолингвистикалық сөздік жасағанбыз. Яғни діни терминдерді халыққа дұрыс түсіндіру. Я мына хиджаб деген сөз мысал ретінде келтірейін. Ол белгілі бір киімнің атауы емес. Ол жабық киіну деген мағынаға келеді. Оны халыққа осыларды біз түсіндіруіміз керек. Ифтары бар және ауызашар бар.